сол 298 басқа бүлін өлімі табылды. Қазіргі кезде сол бүтін денесінің керекті материалдарын бәрін алып бүгін сол зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Біз өз жағымыздан сол түрендерін табылған жерінен, бағанағы итбалықтың табылған жерінен сол жағалаудан судың жалпы пробаларын бәрін алдық. Жақын арада нәтиже шығады, сосын білеміз не екенін. Қазір бәрі лабораторлық зерттеуде. Каспийдегі итбалықтардың өлімі мынау Қашағандағы жоба басталғаннан бері жиілеп кетті. Ол кезден басталды деген пікірлер айтады, оған не дейсіз? Олай айтуға болмайды, бірақ қазір осы анализ көрсетеді, судың анализі. Денесінде жол денесін, асқазанына, тырнақтарына дейін бәрін алып кетті, дұрыстап қараймыз. Ондай версия қарастырып жатсыздар ма сіздер? Жоқ, ондай версияны мен айта алмаймын, версия көп қой. Қандай нұсқалар қазір? Қазір нақты анализ шыққанда сонда ғана айта аламын.